рухани байлық ол ең алдымен қаламгердің жемісі. Сәлем, достар! Эфирде өздерің үзбей көретін қаламгер кітапханасы. Бүгін біз белгілі жазушы Қонысбай Әбіл атамыздың үйіне кездесуге барамыз. Кеттік! Қонысбай Әбіл ақын 1954 жылы 19 мамырда Қостанай облысы Жангелді ауданында дүниеге келген. Ақының алғашқы жыр жинағы 1980 жылы жарық көрген. Бастау, Көршілер, Алаңға асар атты кітаптары бар. Сәлеметсіз бе, ата? Мен Балапан Арнасы қаламгер кітапханасы бағдарламасынан келдім. Ой, аман бол, айналайын. Сен өзің сыртыңдан танып, эфирге шыққан сайын тақымымызды қысып отырып, тілекші болып отыратын. Сен осындай болады екенсің ғой өзің кішкентайынан. Алабың өрге таси берсін, айналайын. Ата, кітапханаңызда шамамен қанша кітап бар? Кітапханамның қазір ықшамдалған, азайған, іріктелген, сондай сандар ғана көріп тұрсыздар. Ал енді кезінде осы кітапты бір адамды мен де жинадым. Кітапты осы келіншегім сол кезде есейтін, дәл осы кітаптарды сататын базада, сонда кәдімгі осы табарабет болып істейтін. Сонда үйге маған телефон шығады, кітап түсіп жатыр бізге деп. Бәрін тастаймын да сонда жүгіріп, ол кезде жұрттың бәрі жарысатын, әлгі подписка дейді жаздырып алатын. Мысалы мынаның тарихы бар, мына тұрған дәлдің. Төрт томдық түсіндірме сөздігі. Бұл деген оқымысты білесіздер ғой бәріңіз. Соны алу үшін мен облыстық атқару комитеті төрағасының орынбасары әлеуметтік мәселелерінің жөніндегі Шайжүнісов деген ағамыз болды, Мәркен Жақиянұлы. Сол кісіге кіруге тура келді. Сосын айттым, аға, өзім үй алып отыр, бірақ мен сұрай келдім сізден. Иә, айта ғой, не сұрай келдім? Мен кітап сұрай келдім. Осындай дәлдің төрт томдығын түсірейік, содан жаздырып алатын екен, соған көмектесесіз бе маған. Соны әлгі көмекшісіне жаздырып берді жаңағыны. Ол сосын книга тұрып дейді кітап саудасы. Соның мекемесіне звонды, бастығына звонды, осындай бір әніміз келеді қазір сізге де. Сосын барып, маған айтқаны, дұрыс үй алма. Өйткен себебі кітап менен көрді саған келеді. Сондықтан мына кітапты сені қуана-қуана мен саған табыс етем. Тағы да көмек керек болатын болса, хабарласып тұр деп сөйтеді. Сөйтіп, кітаптың арқасында кіл достар тауып жүр. Ата, кітапханаңызда қолтаңба мен берілген кітаптар көп пе? Енді көп деп айту мүмкін асылық болар. Бірақ баршылық өйткен себебі өзі кітапты қолыңа тигенде қолтаңбамен қоса тиеді ғой. Өйткені кез келген адамнан қолтаңба сұрай есің солай ма? Мысалы өзің сыйлайтын жазушыны, өзің пұлдататын қаламгерді соның кітабы болса екен дейсің. Сосын ол жаңағы көзі тірі адам болатын болса, осының қолтаңбасы жатсыншы, бір асылдыңсын ондай болды, оны да ойлайсың. Қолтаңба деген өзі кітаптың қасиетінің еселеп артатынын айтады ғой. Ол тегін адамдар емес, қолтаңба беріп отқан адамдар. Оның бойында қасиеттері бар. Сондай бір халық сыйлайтын, ел сыйлайтын, заман сыйлайтын сондай адамдар. Ол енді автографтар әлгі өзіңді өзің сыйлай жат бойыңнан төгілсін дейді ғой қазақ. Ұлықбек деген ағаны танисың ба? Естігенім бар сәйкелді. Естігенім бар бақытты екен. Ісімді көрдің ба? Сол ағаның ардақты достарым Қонысбай мен Мүнир аға зор құрметпен дейді. Осындай кітаптар мұндағы біраз дүниенің ішінде ол бар. Мынау Жадыра Құтжанова деген қызымыз болған біздің атақты. Ең алғаш оқыған кітабыңыз есіңізде ме? Ой, ең алғашқы оқыған кітабым есімде әрине. Ондай жағдайда адам ұмыта бермейді ғой. Біз өзі совхоздың орталығынан 35-40 километр шақырым жерде тұрдық. Сонда бір күні ауданның орталығына келе жатқан кезде бір нәрсеге сүрініп кеттім, автобустан сүйініп жатқанда.
сөйтсем кітап екен. Сыртқа қатты мұқабасы жоқ, ішкі мұқабасынан басталған, жұмсақ. Содан мен барып оны көтеріп алып оқысам, Бердібек Соқпақбай ағамыздың бізде бала болғанымыз дейтін повестік. Ана кітапты мен бір үш рет оқып шыққан шығармын. Сондай ұнады, қандай. Өзің оқыдың ба сол кітапты? Иә, оқыдым. Ұнады ма саған? Ұнады. Ол кісінің кереметтілігі сондай, ол кісінің ұлылығы сондай. Бүкіл буынға, бүкіл ұрпақтың өкілдеріне бәріне ұнайды. Бердібек Соқпақбаевтың жазған шығармасы маған ұнамады дегенді естіген жоқпын. Содан ол кісінің кітабын іздеп жүріп оқитын болдым. Жекпе-жегінде оқыдым, Менің атым қожасында оқыдым, жаңағы балалық шақта оқыдым. Сөйтіп менің сүйікті жазушым айналды. Осы менің бірінші оқыған кітабым. Бала кезіңізде жазушы болуды армандадыңыз ба? Әрине армандадым. Өйткен себебі мен қолыма қаламды ерте алдым. Бесінші сыныпта оқып жүрген кезде тұңғыш өлеңім жаздым. Содан кейін қалған уақытта проза да жаздым, сықақ та жаздым. Сондықтан да енді оның арманым сонда енді жазушы болу болды. Жазушы болсам екен, ақын болсам екен деп армандайды болды. Ал енді менің армандағанда қызық, мен өзім ойлайтынды, бұл адам емес шығар бұл жазушылар. Бұларды біз ұсап демекші ме екен, бұларды ұйықтай ма екен, бұларды осындай бала өсіріп, сол басқа отбасыға сияқты. Сонда мен ойнай ма екен қолы бос уақытында деп сөйтіп қызық, біз үшін бір керемет әулие адамдар сияқты ойлайды. Сондықтан армандадым. Өзі қашанда әдебиетке баратын адам, кітап шығаруға баратын адам, жүріп өтетін бір жолы бар. Ол ұжымдық кітаптар. Бірнеше ақынды топтап кіргізеді, сол бәрі небір классик ақындар кезінде сол ұжымдық кітаптардан бастайды. Сол сияқты мінекей менің де мынау бастау деген сол кезде болды. Кітапша пышақтың қырындай ғана. Бірақ пышақтың қырындай болғанменен бұған жететін кітап жоқ, бұл кәдімгі бізге классик деген атап бергеннен кейін болған жоқ. Өте сондай бақытты болып, аяқ қолымыз жерге тимей, сөйтіп талай осы ұйқысыз түндерімізді өткізген осы кішкентай ғана жұқа кітап. Алып жүрген ыңғайлы. Дұрыс айтасың, төс қалтаңа салып қойсаң өзіне де бөгеті жоқ, саған да бөгеті жоқ. Содан кейін сықақ менің енді біраз алған дүнием. Сол сықақтан Алан Қазар деген кітап, ішінде сықақ әңгімелер, скетчтер кішкентай сатиралық неге жазылған, тақырыпқа жазылған. Одан кейін енді мынау Қонысбайдың қалжыңдары деген қалтаға салып жүретін дейді. Сосын мынау жаңағы анау бастау болса, мынау Көктем тынысы деген ұжымдық ақындардың кітабы. Бұнда да мен суретімізбен өлеңдеріміз кірген. Ал әсем ай айналайын, ойнасақ та біраз жерге шаптық дейтін мақал бар қазақта. Біраз жерге дейін әдемі әңгіме айтқан сияқтымыз. Арамыздағы жас айырмашылығына қарамай, ол жасқа қарайтын болсақ, сен менің немереме келесің. Иә, менің де өзіңдей немерелерім бар. Сол сияқты жас та болсаң, сондай бір ұғымтал, зерделі сондай бала екенсің, ол деген екінің бірінің басына қона бермейді. Сондықтан айналайын, жолың болсын, кіл биіктен көріне бер. Ойлаған мақсатыңа жет. Ал енді мен мына кітапты сендерге ескерткішке жазып берейін. Осының ішінде бастауыш сыныптың балалары дейтін повесть мектептің бастауыш сыныбында оқитын балаларға арналған. Әсем айналайын, ала ғой мінекей. Атаңның өзіңе қолтаңға жазып берген кітабы осы. Көп рахмет, ата. Құдайым аузыма ей дуа берсін, толқынды толқын келіп дуа берсін. Қазақтың қасиетті ау топырағы, осындай таланттарды ау туа берсін. Кеккей кеккей міне
Міне, достар, Балапан анасының кітапхана қоры тағы да бір тамаша кітаппен толықты. Келесі кездескенше, достар, сау болыңдар!